Ұлттың ұлт болу үшін бірінші шарт тілі болу. Ұлттың тілі кеми бастауы ұлттың құрый бастаған көрсеті. Ұлтқа тілінен ғымбат нәрсе болмасқа тиісті. Бұр ұлттың тілінде сол ұлттың сыры, тарихы, тұрмысы, мінезі айнадай көрініп тұрады. Мағжан Жұмабаев. Армысыздар, құрметті көрермендер, бірінші Қарағанды телеарнасының эфирінде тілтану бағдарламасы. Телесабағымыздың бүгінгі санында пошта саласының қызметкерлерінің жұмысымен танысатын боламыз. Бүгінгі таңда пошта саласының мамандары хат жіберіп, сәлемдеме жеткізіп қана қоймай, заман талабына сай көптеген қаржылық қызмет түрлерін ұсынады. Мұнда ақша аударып, мерзімді басылымдарға да жазылуға болады. Олай болса, пошта қызметкерлерінің күнделікті жұмысына назар салып, қазақ тілінің қолданысын бақылап көрелік. Саламатсыз ба? Сіздерде без наличныйсыз есе байлысып қат жіберуге бола ма? Конечно, болады. Сіздің авансовый книжкаңыз бар ма? Бар. Олай болса, на конвертке данныйларыңызды толтырыңыз. Енді чегіңіздағы мұнан номер арқылы жіберген хатыңызға ғаламторда отслеживание жүргізе аласыз. Рахмет! Егер сіз пошта қызметін жиі пайдаланатын болсаңыз, мына көрінісін сізге таныс екендігі анық. Бұл жердегі пікір алмасу барысында байқағанымыз, сөз арасында қазақ тіліне жатпайтын сөздер жиі қолданылды. Олай болса, телесабағымызды тамашалап отырған көрермендерге жоғарыдағы көріністі тағы бір қайталап ұсынамыз. Қазақ тіліне жатпайтын жат сөздерді бізбен бірге анықтап отырыңыздар. Саламатсыз ба? Сіздерде без наличныйсыз есе байлысып қат жіберуге бола ма? Конечно, болады. Сіздің авансовый книжкаңыз бар ма? Бар. Олай болса, на конвертке данныйларыңызды толтырыңыз. Енді чегіңіздағы мұнан номер арқылы жіберген хатыңызға ғаламторда отслеживание жүргізе аласыз. Рахмет! Тамаша, ал енді осы сөздердің ана тіліміздегі аудармасын еске түсіріп көрейік. Ол үшін біз қала тұрғындарын сөзге тартқанды жөн санадық. Бұл сөздер біз күнделікті тұрмыста қолданатын сөздер орысша. Без наличны деген сөздің қазақшасын білесіз? Без наличы. Без наличы деген сөз. Оны мысалы, есеп ажырасады мысалы? Чековый дейді, без наличны дейді, наличны дейді мысалы. Ақшан түрлері. Медикация. Конечно деген сөзді қош жереміз. Екі сөздің арасында. Конечно, конечно. Осы конечно деген сөзді қазақшасын білесіз? Әрине деген сөз. Яғни, конечно, әрине деген сөзді қосып сөйлеуге болады, иә? Ал өзің сөз арасында конечно деп көп қолданасыз әлде әрине деп қой шындығында? Конечно деп қолданамыз көбінде. Авансовый книжка деген сөзді қазақшасын білесіз? Книжка деген кітапша, авансовая деген авансты кітапша ма? Конверт деген сөзді қолданамыз. Осы конверт деген сөзді қазақшасын білесіз? Конверттің жоқ, білмеппін. Данный деген сөздің қазақшасы қалай болады? Мысалы, квитанция бір нәрсе толтырғанда данный толтырыңыз деп айтады мысалы. Осы сұрау? Иә. Осылай, осы дейді ше? Солай шығар. Жоқ, мысалы, біреудің данныйларын толтыру керек. Аты жөні, аты, осыларды қазақша қалай айтуға болады? Данный дегенді. Данный данныйлар. Оны білмедім. Отслеживание деген сөздің қазақшасы қалай болады? Отслеживание. Блин, не знаю. Қарағандылықтардың біздің сұрақтарға берген жауабы осы. Бұл сөздердің дұрыс аудармасын білгіңіз келсе, бағдарламамыздың дәстүрлі сөз қоржын айдарына зер салыңыз. Безналичный – қолма-қол ақшасыз. Конечно – әрине. Авансовая книжка – аванстық кітапша.
конверт, хат қалта, данные, деректер, отслеживание, қадағалау. Жаңа сөздерді есімізге сақтап үлгерсек, әңгімемізді мемлекеттік тілде сауатты құрап көрелік. Олай болса, назарларыңызға жоғарыда көрсетілген көріністің таза қазақша нұсқасын ұсынамыз. Сәлематсыз ба? Сіздерде қолма-қол ақшасыз есеп айырылысып хат жіберуге бола ма? Әрине болады. Сіздің авансты кітапшаңыз бар ма? Бар. Олай болса, мынау хат қалтаға деректеріңізді толтырыңыз. Енді чегіңіздағы мына номер арқылы жіберген хатыңызды ғаламторда қадағалау жүргізе аласыз. Рахмет! Амасың ба, балам? Амансыз ба, апа? Мен пенсиямды алайын деп едім. Маған пенсионный книжканызды беріңіз. Міне шырағым. Мына екі жерге қол қойып, ақшаңызды осы жерде санап алыңыз. Рахмет, айналайын. Кешіріңіз, социальная пособие түсті ме екен? Соны білейін деп едім. Сіздікі нешінші етап? Бесінші. Бесінші етапқа пособие әлі төленіп жатқан жоқ. Сіздердің ақшаларыңыз келесі неделенің басында түседі. Кезекті көрінісі тамашалау барысында бөтен сөздерді бірден аңғар алдыңыз ба? Мәселен, пенсия пособиясында сөздер бәрімізге де таныс, жиі қолданып та жүреміз. Дегенмен осы және басқа да сөздердің қазақ тілінде аудармалары бар. Олай болса, көрінісі тағы бір мәрте тамашалап, жат сөздерді анықтап отырайық. Амансың ба, балам? Амансыз ба, апа? Мен пенсиямды алайын деп едім. Маған пенсионный книжканызды беріңіз. Міне шырағым. Мына екі жерге қол қойып, ақшаңызды осы жерде санап алыңыз. Рахмет, айналайын. Кешіріңіз, социальная пособие түсті ме екен? Соны білейін деп едім. Сіздікі нешінші етап? Бесінші. Бесінші етапқа пособие әлі төленіп жатқан жоқ. Сіздердің ақшаларыңыз келесі неделенің басында түседі. Әдеттегідей кезекті қала тұрғындарына береміз. Жерлестеріміз бәрімізге де таныс. Бұл сөздердің қазақша аудармасын айтып көрсін. Мәселен, пенсия деген сөздің қазақшасын білесіз бе? Сидит аха. Пенсионная книжка деген сөздің қазақшасы қалай болады? Жинақ кітапшасы болады. Мәселен, социальный пособие деген сөздің қазақшасы қалай болады? Сістем. Оны білмеймін. Этап деген сөздің қазақшасы қалай болады? Этап. Есімде жоқ. Мәселен, неделя деген сөздің қазақшасы қалай болады? Апта. Олай болса, бұл сөздердің дұрыс аудармасын назарларыңызға ұсынамыз. Жаңа сөздерді жаттап алып, поштаға жолын түсе қалған жағдайда қазақ тілінде таза әрі сауатты сөйлем құрауға қауқарлы болыңыздар. Пенсия, зейнетақы, пенсионная книжка, зейнетақы кітапшасы, социальное пособие, әлеуметтік жәрдемақы, этап, кезең, неделя, апта. Ал енді жаңа сөздерді іс жүзінде қолданып көрелік.
Біз тамашалаған көріністің кейіпкерлері мемлекеттік тілде сауатты сөйлесе, қалай болады екен? Амансың ба, балам? Амансыз, бапа. Мен зейнетақымды алайын деп едім. Маған зейнетақы кітапшаңызды беріңіз. Міне шырағым. Мына екі жерге қол қойып, ақшаңызды осы жерде санап алыңыз. Рахмет, айналайын. Кешіріңіз, әлеуметтік жәрдемақы түсті ме екен, соны білейін деп едім. Сіздікі нешінші кезең? Бесінші. Бесінші кезеңге әлі жәрдемақы төленіп жатқан жоқ. Сіздердің ақшаларыңыз келесі аптаның басында түседі. Саламатсыз. Мен денежный перевод жасайын деп едім. Саламатсыз ба, сізге Қазақстан бойынша ма, әлде международный перевод керек пе? Маған Қазақстан бойынша ақша аудару керек. Түсінікті, бізде ақшаның екі түрі бар. Біріншісі срочный, екіншісі простой перевод. Сіз қайсысын таңдайсыз? Сонда бұлардың айырмашылығы неде? Срочный перевод түрінде ақша получателге 2 сағатта жетсе, простой переводта 3-4 күн күтуге тура келеді. Значит, маған срочный перевод түрі ыңғайлы. Себебі ақша бүгін жету керек. Пошта ұсынатын қаржылық қызметтің бір түрі ақша аударымы. Жақыныңызға немесе туысыңызға ақша аудару қажеттілігі туындап, поштаға бара қалсаңыз, осындай жағдайға тап болатыныңыз анық. Ендеше, көріністі тағы бір қарап шығып, кейіпкерлерім жүрген қателерді анықтап отырайық. Саламатсыз. Мен денежный перевод жасайын деп едім. Саламатсыз ба, сізге Қазақстан бойынша ма, әлде международный перевод керек пе? Маған Қазақстан бойынша ақша аудару керек. Түсінікті, бізде ақшаның екі түрі бар. Біріншісі срочный, екіншісі простой перевод. Сіз қайсысын таңдайсыз? Сонда бұлардың айырмашылығы неде? Срочный перевод түрінде ақша получателге 2 сағатта жетсе, простой переводта 3-4 күн күтуге тура келеді. Значит, маған срочный перевод түрі ыңғайлы. Себебі ақша бүгін жету керек. Жат сөздерді анықтап алсақ, енді осы сөздердің қазақша аудармасын қала тұрғындарынан сұрастырайық. Денежный перевод деген сөз қазақшасы? Ақшалай аударма. Мысалы, международный перевод дейді. Осы сөздің қазақшасы қалай болады? Халықаралық не ме? Аудару. Халықаралық аудару деп айтылады шығар. Мысалы, срочный перевод деген сөз бар. Ақша аударғанда қолданады термин срочный перевод. Осы сөздің қазақшасы қалай болады? Қазақшасы жедел аудару шығар. Простой перевод деген сөздің қазақшасы қалай болады? Жай ақша аудару. Получатель деген сөздің қазақшасы қалай болады? Қабылдаушы шығар. Сосын значит деген сөз бар, біз көп қолданады. Солай болады деген сөз. Осы, осылай деп ойлаймын. Бұл сөздердің ана тілімізде аудармалары болса да, көпшілігіміз оны біле бермейміз. Білсек те, тілдік қолданыста бөтен сөздермен сөйлем құрап, ойымызды шала қазақша жеткізгенді жөн көреміз. Осы олқылықтың орнын жою үшін сөз қоржын айдарында берілген жаңа сөздерді жадыларыңызға мықтап сақтап отырыңыздар. Денежный перевод. Ақша аудару. Международный перевод. Халықаралық аударым. Срочный перевод. Жедел аударым. Простой перевод. Жай аударым. Получатель. Алуша. Значит, демек. Ендігі кезекте қалыптасқан дәстүрден таймай, жағдаятын дұрыс нұсқасын тамашалайық. Төл сөздеріміз көріністің көркін кіргізері анық. Саламатсыз. Мен ақша аударайын деп едім. Сәлеметсіз бе, сізге Қазақстан бойынша ма, әлде халықаралық аударым керек пе? Маған Қазақстан бойынша ақша аудару керек. Түсінікті, бізде ақша аударым екі түрі бар. Біріншісі жедел, екіншісі жай аударым. Сіз қайсысын таңдайсыз? Сонда бұлардың айырмашылығы неде? Жедел аударым түрінде ақша алушыға 2-3 сағатта жетсе, жай аударымды 3-4 күн күтуге тура келеді. Демек, маған жедел аударым түрі ыңғайлы. Себебі ақша бүгін жету керек.
Бағдарламамыздың соңында телесабағымыздың бүгінгі санында танысқан жаңа сөздері тағы бір мәрте қайталап өтейік. Тіліміз жаттығып, сөздік қорымыз еселене түссе, артық етпес. Безналичный, қолма-қол ақшасыз. Конечно, әрине. Авансовая книжка, аванстық кітапша. Конверт, хат қалта. Данные, деректер. Отслеживание, қадағалау. Пенсия, зейнетақы, пенсионная книжка, зейнетақы кітапшасы, социальное пособие, әлеуметтік жәрдемақы. Этап, кезең, неделя, апта. Денежный перевод, ақша аудару. Международный перевод, халықаралық аударым. Срочный перевод, жедел аударым. Простой перевод, жай аударым. Получатель, алуша, значит, демек. Қазақ тілі кестелі де көрікті десек, осы тілдің өрнегін бұзбай, ана тілімізде сауатты сөйлейік. Телесабағымыздың бүгінгі саны осымен аяқталды. Келесі кездескенше, аман, сау болыңыздар.